23 маусым Қазақстан полициясы күні. Отанымыздың тұрақтылығы мен тыныштығын қызғыштай қорып, қылмыспен күресер басты орган үшін бұл күн мереке ретінде 2007 жылы белгіленген. Сол кезден бері сан реформаларды өткерсе де, өз міндетіне адалдық танытқан Қазақ полициясы абырой биігінен көрініп келеді. Мереке қарсаңында тілшілеріміз көпке үлгі болған үлкен әулетке арнайы барды. Мұнда бір үйден өрген 6 баланың 5-еуі саналы ғұмырын осы салаға арнаған. Қылмыспен күресер құзырлы мекеменің қаржылық есебін жүргізу оңай емес. Мұнда әр тиынның есебі сұрауы бар. Бірақ осы міндетті 30 жылдай абыроймен атқарған Қуат Қарағожиев кіріспен шығыстан шатысқан емес. Бұл іскерлігі әріптестеріне үлгі. Өте ақылды, сабырлы бастығым. Өте қағазға мұқият адам. Өте коммуникабельный адам. Деп айтуға болады. Башымнан көп үйрендім. Әйел адамыз қой, сұранып атамыз, кетіп атамыз бір жақтарға соған бәріне өте қалай оң көзімен қарайды. Бізге көмектесіп атады. Қарағошевтер әулетіндегі 6 баланың 5-еуі полицияда қызмет істейді. Алды зейнетте. Әке сөзін тыңдап, аға жолын жалғастырғандардың жалпы жұмыс өтілі 82 жылдан асыпты. Әкем үнемі айтып отыратын, кісінің алажыбын аттама деп. Анам да ағаларыңтыңда ағаларыңды ұятқа қалдырма деп. Бұл қызметке келуіме со бірінші себеп менің үлкен ағам Нұрсұлтан. Отан отбасынан басталды деді ғой. Алдымен со отбасында көрген тәрбиесін әрбір қызметкер жалғаса екен дейміз. Мына әкенің қанымен, ананың сүтімен берілген жақсы қасиеттер осы мемлекеттік қызметте де болса деген тілек айтамын. Жыл сайын мерекеде тағдырлары бір салада тоғысқан бауырлардың бас қосуы бұлжымас дәстүрге айналған. Зейнеттегі һәм қызметтегі үш полковник ізін басқан қарындастарына да жылда көрсетер ілтипатынан жаңылмады. Бұл күні қара шаңырақта дастархан жайылады, бақилық болған әке мен анаға Құран бағышталады. Қызметтегі бауырының бағындырған әр белесі ағалар үшін қашанда мақтаныш. Әкеміздің құдаларына үш балам полковник мен генерал болдым деп әкемнің мақтанғанын өзім естідім. Енді әке үшін мәре ғой. Оперативтік кеңестерде отырған кезде мақтауды естимін. Інімнің сыртынан, жаңағы басшыларынан жұмысқа алғыр жіберген қылмыстық істері соттан, прокуратурадан жаңағыдай кейін қайтарылмайды. Өтеді бәрі де мұқият. Бүгін көне альбоммен бірге көңілде жүрген талай естелік ақтарылды. Аға буын кейінгілердің техника тілін меңгергеніне тәнті. Қазір 3D дейді, сол арқылы оқиға болған жерді қарап шығуға болады. Ал біздің кезімізде ондай жоқ. Оны хаттамаға сен әрбір жағдайды. Сол жерде мысалы адам қайтыс болып жатса, оны ағайындар бар. Тағы басқа психологиялық жағдайдың өзі әсер етеді. Ал сол оқиға болған жерді анықтап қарап, сол дәлелдемелерді толық жинау, барлығын көрсету, ол анықтаушының оның біліміне, оның сол жерде өзінің игеруіне байланысты деп есептеймін. Еліміз егемендік алғалы 800-ден астам полицей қызмет барысында қаза тауыпты. Демек, бүгінгі күн тек мереке емес, міндетін жанқиярлықпен атқарып, ғұмырын құрбан қылғандарға көрсетілер құрмет іспетті. Отанымыздың тыныштығы ішкі істер органдары қызметкерлерінің адал қызметіне байланысты. Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс, Орал.